Көршілес Ресейдің де бірнеше өңірінде қатты дауыл болды. Сібір аумағында жел үйлердің шатырларын жұлып алып, ағаштарды құлатты. Бізбен тікелей байланысқа Ресейдегі меншікті тілшіміз Индира Бегайдар шығып тұр. Индира, сіз эфирдесіз, көрші елдегі жағдай қандай? Я Алла орайның қолайсыздығы Кемерово, Красноярск және елімізбен шектесетін Алтай өлкесі Новосібір облыстарына қатты әсер етті. Жел 35 метр секундына дейін жылдамдықпен үйлердің шатырларын ағаштарды қиратты. Сонымен қатар көліктерге зиян келтірді. Барлығы 500-ден астам елді мекен жарықсыз қалды. Индира, ал дауылдан зардап шеккендер бар ма? Мамандардың айтуынша 5 адам зардап шекті, 2 тұрғын қайтыс болды. Әлі де құтқару, іздестіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Төтенше жағдайлар министрлігінің жедел штабы қазір зардап шеккен өңірлерде жүр, ал синоптиктер алдағы уақытта ауа райының нашарлайтынын ескертеді. Алла. Жақсы түсінікті.